Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы техникалық сурет. Техникалық сурет дегеніміз өлшеу және сызу құралдарын қолданбай, көзбен қолмен салған сурет. Техникалық сурет сызба геометриясының аксонометриялық проекцияларының заңдары бойынша орындалады. Бүгін біз осы техникалық суреттің қалай салынатынын қарастырамыз. Мына сызбаға қараймыз. Мынау сызбаға қараймыз. Енді осы сызбада детальдің үш көрінісі көрсетілген. Детальдің алдыңғы жағындағы көрінісі, төбесінен қараған кездегі көрінісі және жанынан қараған кездегі көрінісі. Бұл жерде өлшемдер берілген. Енді қарастырайық, осы үш көріністің біз мына жаққа осы техникалық суретін бейнелейміз. Яғни аксонометриялық заңдылықтармен орындалатын изометриялық проекцияда детальдің көрінісін саламыз. Енді қараңыздар, ол көрінісін салу үшін біз мынадай ось сызамыз. Мына жерде осьті сызғаннан кейін белгілейміз Z, X және Y жазықтығы. Мына аралық бізде 30 градус. Мына аралық бізде 30 градус. Енді осыған детальдің көрнекті кескінін техникалық суретте біз салып көрсетеміз. Енді мына араға біз детальдің табанын бейнелейміз. Мына X жаңағы осіне табанын детальдің белгілейміз. Мына араға детальдің енін белгілейміз. Яғни Y осіне. Енді мына нүктеден Y осіне параллель детальдің табанын қолымызбен сызамыз. Мына араға X осіне параллель детальдің табанын ұзындығын саламыз. Детальдің табанын таптық. Енді детальдің биіктігі 10 мм. Мына жардан 10 мм аламыз. Мына арадан 10 мм аламыз. Мына арадан 10 мм аламыз. Және 10 мм. Енді осыны қосамыз. Детальдің табаны табылды. Енді мына араға қараймыз, детальдің биіктігін табамыз. Қараңыздар, мына жерде биіктігі 35. Мына арадан 35 мм аламыз. Көз мөлшерімен әрине. Мына арадан 35. Мына арадан 35 өлшейміз. Енді осыны қосамыз. Мына арадан детальдің мына аралығы 10 мм. Яғни 10 мм мына жер. Соны бұлай етіп қосамыз. Қараңыздар. Мына жерден 10 мм аламыз. Енді осыны Y жазықтығына параллель етіп сызамыз. Наран қосамыз. Детальдің мінекей биіктігі табылды. Енді мына арада детальдің ортасын табамыз. Бұл жерде мына аралықты екіге бөлсек ортасы табылады. Сонымен ортасын параллель X сызығына осіне параллель сызамыз. Енді мына арада детальдің ортасын тауып, жоғары қарай сызамыз. Енді мына арада детальдің мына аралығын табамыз. Мына төбесінен қараған кездегі аралық мына жерде 5 мм-ден 10 мм. Солай емес пе? Мына жерден 5 мм, мына жерге 5 мм сызамыз. Төмен қарай жүргіземіз. Мына жаққа қарай 5 мм, бұлай қарай 5 мм. Нарақты қосамыз. Сонда детальдің
мына жаққа қарай біз жүргізсек, детальдың мінекей төбесінен қараған кездегі жер табылды. Енді мына араға қараңыздар, мына аралық бізде 25 мм. Ертең 25 мм алсақ, енді мына дөңгелек бізде диаметрі 10. Яғни диаметр 10 болғанда біз жартысын алсақ, былай қарай 5-5-тен, былай қарай 5-5-тен алған кезде біз 4 бұрыш сызамыз. Бұл бізде ромбы сияқты болып шығады. Сіздермен бірге біз дөңгелекті аксонометрияда сызған кезде ромбы сияқты етіп форма беріледі деп өткенбіз. Сол емес пе? Енді мына дөңгелектердің арасын нүктелерді қосамыз. Сонда бізде мына жерде овал есебінде дөңгелек шығады. Енді керек емес сызықтардың барлығын біз өшіріп тастаймыз. Енді қажетті жерлерін жуан сызықпен басып шығамыз. Детальдің техникалық көрнекті кескіні, техникалық суретін мінекей осындай ережемен саламыз. Мінекей бүгінгі сабағымыздың тақырыбы осы.